Шушуктан құрт шықты, әлеуметтік желіде осындай шу шықты. Белгісіз бір азамат оны шах фирмасының шұжығынан таптым деп жұрттың жағасын ұқсатты. Видео кең тарап, жағымсыз пікір көбейген. Ал шұжық өндірушілер арандату үшін қасақана түсірілген бейне жазба дейді. Мәселенің мән-жайы тілші материалында. Аталған бейне жазбаның авторы шах шұжығының бірден бірнеше түрін көрсетіп, олардың бірінде құрттар бар екенін айтады. Бізде шұжық цехіне арнайы барып, осынау мәселенің анық қанығын білмек болып, цех басшысына тікелей жолықтық. Мы крайне возмущены этой клеветой. Производство тщательно следит за качеством сырья и выпускаемой продукции. Біз бұл жолаға қатты ашулынамыз. Өндіріс шикізат пен өндірілетін өнімнің сапасын мұқият қадағалайды. Семмен жасалған шарттар негізінде, тұрақты негізде цехты дезинфекциялау және жабдықты санитарлық өңдеу жұмыстарын жүргіземіз. Бұл бүйіне нағыз арандатушылық немесе бәсекелестеріміздің жұмысы. Басқаша айтқанда, мұны түсіндіру мүмкін емес. Қазір біздің заңгерлер мұны түсіндіруде, яғни құқық қорғау органдарына арыз жазылды және жақын арада біз оны анықтаймыз деп үміттенеміз. Бұл фирма өз жұмысын 1993 жылы бастаған. Басында шағын цех болды, содан кейін жылдар өте кәсіпорынға айналып, бүгінде олардың өнімдері Қазақстанның және жақын шетелдердің барлық қалаларына жөнелтілуде. Технологтың айтуынша, өндіріс ХЭСП-тің барлық стандартына сәйкес келетін ең заманауи жабдықтармен жабдықталған. Арнайы бейне жазбаға байланысты жоспардан тыс бізде тексеру жұмыстары жүргізілген болатын және осы цехқа келетін, Ипашамақсотовтың цехына келетін толық шикізат өнімдері толық қабылданудың бақылауында. Бейне жазбаға байланысты бұл арнайы жала жабу болып саналады. Және осы цех біздің толық қабылданудың халық стандарттау және сертификаттау бойынша толық өкілдіктің қол астында жұмыс жасайтын үлкен цехтардың бірі болып саналады. Және біз бұған байланысты арнайы құзырлы органдарға арыз жазған болатынбыз. Сонымен қатар бұл бейне желіде таралғаннан кейін өнімдер тиісті сараптамаға жіберілді. Согласно образцам исследования пищевых продуктов никаких нарушений нет. Азық түлік өнімдерін зерттеу үлгілеріне сәйкес барлық көрсеткіштер қалыпты. Сараптама хаттамасы тағы да ролик авторларының жала жапқандығын көрсетеді. Технологиялық процесс сақталған жағдайда өнім бірнеше рет термиялық өңдеуден өтеді. Сонымен болашақта вакуумдау және кейінен өнім шығару кезінде ешқандай бұзушылықтар болмайды. Тиісті сараптаманың нәтижесіне сай өндіруші цехтің кінәсі жоқ екені анықталды. Енді шұжықтан шу шығарған бейне жазба авторы жала жабу дерегі бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 73-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша жауапқа тартылмақ. Дәурен Отырбай, Азатбай Темір, Айқын Ақпарат.